Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmein. Kımbatlı balalar, biz tağı da Allah'tın mirimmen, süyüktü, ardaqtı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanına arnalgan süyüktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem at. Sabahlarımızda odan eri jalgastıramız. Osıdan aldıngı sabahlarımızda biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Peygamberin atı atalgan kezde ne deyip aytu kerek eken? Sallallahu aleyhi ve sellem adamgerçilik kasiyettirin. Ol kanday adam bolgan? Onun minezi kanday bolgan? Onun kelbeti kanday bolgan? Onun jürüstürüsü kanday bolgan? Onun tamak jegendegi adebi kanday bolgan? Onun adamdarga katıstı adebi kanday bolgan? Osılardı oğup, zerttep bastağın bolatımız. Bugünkü sabahımızda biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin turmus tirşiligi kanday bolgan? Onun üyünün işi kanday bolgandığı turalı sülesetin bolamız. Jani osu turalı biz bugün sohbat kuratın bolamız. Umar ibn al-Khattab деген Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin en jakın sahabalarının biri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabalarının bärli oğan jakın bolgan. Bırak solardın arasındağı ikeuü en jakındar bolgan. Biri Abu Bakır, biri Umar. Osı bugünkü günde de ol ikeuü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'men birge bir kabirde emes. Bir bölmenin içinde, yani Ayşe anamızın bölmesinin içinde biri oğun jağınan, biri sol jağınan jerlengen. Yani kıyamet günü de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sütüp aytkan, oğun jağımda yani sol jağımda tirletti. Mine sol salihalı halife Umar ibn al-Khattab birde men Allah'tın elçisine sallallahu aleyhi ve sellem onun üyine kirip kelgenimde ol әшейін қарапайым құрма ағашының жапырақтарын, яғни қамыс сияқты болады. Содан тоқылған төсенішті жатқанын көрдім дейді. Ол қамыстан тоқылған төсеніш білесіңдер ма қандай болады? Қатты болады. Жұмсақ болмайды. Біздің кілем сияқты болмайды. Көрпеше сияқты болмайды. Ол ағаш сияқты болады. Міне соның үстінде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жатқан болатын. Мен оның алдына келіп отырдым. Әрі ол өзінің изарын, яғни беліне орап алатын ұзын киім, соны өзінің үстіне тартты дейді. Және оның үстінде одан басқа киім жоқ еді дейді. Және мен сол кезде әлгі қатты төсеніш құрма ағашынан, пальмадан, жапырағынан жасалған, тоқылған төсеніш оның денесіне батып, оның денесінде іздер қалдырғанын көрдім дейді. Әрі содан кейін мен Аллаһтың елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям бір заттары сақталып тұратын бөлмесіне қарай, кішкентай ғана бөлмесіне қарай көз салдым дейді. Және сол жерде бір төрт уыстай арпа бар екенін ғана көрдім дейді. Басқа еш нәрсе жоқ. Әрі сол бөлменің өз бірақ бөлме болған. Тағы бір жағында, тағы бір қанатында аравиялық акацияның бір неше нелері жапырақтары. Яғни бір неше жапырақтары болған дейді. Және сол бөлмеде кішкентай ғана торсық ілулі тұратын дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бөлмесінің ішіндегі тұрмыс тіршілігін енді елестетіп көріп жатсыңдар ма? Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям құрманың ағашының жапырағынан тоқылған төсенішке жататын болған. Оның үйінде ас ретінде бірнеше уыс бидай болатын болған. Қос уыс. Арпа немесе бидай. Және сол бидайға тамаққа қосатын аравия акациясының бірнеше жапырақтары болған. Және қайыстан жасалған торсық болған екен.
Nindey karapayımdılık. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamzattın en abzalı bolsa da ol patşalarday ömür sürmegen. Tahta oturmagan. Onun süyüktü sahabaları kasında bolsa da ol olardı er beri jumsap, olardın üstünün beylik jürgüzüp, olardan keregin özine alıp alıp onday adam bolmagan. Ötse karapayım ömür sürgen eken. Әр сөгізде, Омар, Аллах оразы болсын, сөгізде менің көзім жасқа толды дейді. Әр пайғамбарым, салаллаху алейхи уассалам, о, Әл-Хаттабтың баласы, сен неменеге жылап тұрсын, деп сұрады дейді. Мен, о, Аллахтың пайғамбары, мен қалайша жыламаймын, мынау төсеніш, сенің денеңде, сіздің денеңізде іздерін қалдырды. Al mınau men körüp turgan astık saktalatın kişkintay gana bölmede men özüm körüp turgan nerseden yani älge arpadan baska eş nerse körüp turgan joqmun goy. Al Parsının patşası Hasroy jäne Vizantiyanın imperatoru olar özendir men jemistirdin arasında kömülüp jatır goy. Al sen Allah'tın elçisisin. Allah'tın tañdap alğan süyükti qulusın. Äri mınau senin as saqtaydın bölmeñ ba? Sonda osaq ba sen jep jürgen tamağın deydi. Buğan Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem va Hattab'tın balası. Sen bizge mängü ömür, yani cennet, ahiret bizge nasip bolatınına al olarga tek osı gana dünye nasip bolatınına razı emessin ba deydi. Sonda men ärine razımın o Allah'tın elçisi deydi. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bul dünyanın iyiliklerin kalap osı dünyanın iyiliklerin ansap adamlarga başçı boluğa sultandık jasauğa patşa boluğa mal mülük iyilenuge тырыспады ешқашан. Ол осындай қарапайым өмір сүрді. Және қарапайым өмір сүріп бұл дүниеден өтті. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған Аллаһтан сұраса, Аллаһ оған Ухуд тауындай алтын беретін еді. Бірақ Аллаһтың елшісі өз үшін мен бір күн аш болайын, я Раббым, бір күн тоқ болайын деді. Өйткені аш болған күні мен сабыр етем. Және Аллаһтың рахымынан, мейірімінен үміт етем. Ал тоқ болған күні мен шүкіршілік етем. Деді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға Аллаһ тағала өзінің періштесі арқылы, Джибрил арқылы сен қайсысын таңдайсың? Пайғамбар және патша болуды. Мысалы Сүлеймен алейхиссалам сияқты. Дауд алейхиссалам сияқты. Олар әрі пайғамбар, әрі патша болатын. Сүлеймен алейхиссаламның қолындағы байлық сансыз болған. Оған тіпті жануарлар, жындар жұмыс істейтін болған, бағынатын болған, оның әскерінде қызмет ететін болған. Міне сол біздің пайғамбарымызға сен патша әрі пайғамбар болғың келеді ме? Немесе құл әрі елші болғың келеді ме деген кезде мен құл әрі елші болғым келеді деген. Сондықтан да міне осындай тұрмыс тіршілікпен ол өмір сүрген. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһтың атымен ант етемін деген. Мен кейде жолда келе жатып, сол жолда тастай қатып қалған құрма жатқанын көрем. Және соны алып жегім келеді. Бірақ мен соны жеуіме әлде бұл біреудің садақасы шығар деген ұғым мені ұстайды деген. Өткені пайғамбарлар садақа алуына, садақа жеуіне болмайтын болған. Міне біздің пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам өмірі, тұрмыс тіршілігі осындай болған. Бірақ ол ешқашан Аллаһтан түңілмеген. Ешқашан Аллаһтан налымаған. Ешқашан өзін бақытсыз сезінбеген. Ол үнемі Аллаһқа шүкіршілігін айтатын. Және осындай тұрмыс тіршілікте өмір сүрген бола тұра күніне
Алпыстан астам рет, жетпістен астам рет Аллахтан кешірім сұрайдын. Аллахтың ең шүкір етуші құлы. Аллахтың ең сабыр етуші құлы. Аллахтың өзінің Раббысына ең разы болушы құлы пайғамбарымыз Мұхаммадқа, оның отбасына және сахабаларына Аллахтың игілігімен сәлемі болсын. Және бізді де сол сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өнегесіне, сүннетіне ілесушілерден етуін сұраймыз. Субханак аллахумма ва бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк.